Жамбыл облысы әкімдігінің білім басқармасы Сарсу ауданының білім бөлімінің Мұхтар Әуезов атындағы мектеп-гимназиясы коммуналдық мемлекеттік мекемесі. Біз адал елдің ұрпағымыз тақырыбының негізінде 4-ші сынып әдебиеттік оқу пәнінен «Мен бақытты баламын» тақырыбындағы сабақ. Мақсаты: білім алушыларды адалдық пен парасаттылыққа тәрбиелеу арқылы сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетін қалыптастыруға ықпал ету. Бастауыш сынып мұғалімі Хатаева Гүлназ Оралбекқызы. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы «Мен бақытты баламын». Сенің білетінің бақыт деген не? Түрік халқының ертегісінің мазмұны. Сенің меңгеретінің кейіпкердің сәрекетін бағалау, оқиғалардың маңызды тұстарын талдап салыстыру, адалдық, парасаттылық сияқты асыл қасиеттер туралы түсінік қалыптастыру. Бүгінгі сабағымызды мен Қадыр Мырза Әлі атамыздың «Не үшін» өлеңімен бастағым келіп отыр. Екі көзің не үшін керек? Жақсыларды көру үшін. Екі қолың не үшін керек? Елге көмек беру үшін. Құлақ деген не үшін керек? Ақыл кеңес тыңдау үшін. Жүрек деген не үшін керек? Жауларымнан қыңбау үшін. Тіл мен жағың не үшін керек? Ақиқатты айту үшін. Ал аяғың шетте жүрсем, туған жерге қайту үшін, дейді. Міне балалар, осы жерде айтылған қаншама жақсы қасиеттер туралы айтылған. Мұнда екі көзіміздің тек жақсыларды көру үшін, екі қолымыздың тек елге көмек беру керектігі туралы айтылған. Құлағымыздың ақыл кеңесті ғана тыңдау керектігін, жүрегіміздің жауларымыздан қыңбай, қорықпау керектігі туралы, тіл мен жағымыздың ақиқатты ғана айту керектігі туралы айтылып тұр балалар. Міне, адамның ойынан осындай асыл қасиеттер табылып жатса, ең бақытты адам сол емес пе? Адамның бойындағы асыл қасиеттерге тағы да тоқталып өтсек, олар адалдық, сыйластық, батырлық, адамгершілік, еңбекқорлық, әдептілік, қайырымдылық, шыдамдылық. Міне, осы асыл қасиеттердің барлығы адамның бойынан табылса, біз ең бақытты жан болар едік балалар. Өміріміздегі бар мақсатқа да жетер едік. Мен осы асыл қасиеттердің бірі адалдық пен парасаттылыққа тоқталып өтсем деп едім. Дана аталарымыздың айтқан сөздеріне мән берейікші. Алдау қоспай, адал еңбегін сатқан, қолы өнерлі қазақтың әулесі сол. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей. Абай Құнанбайұлы. Мақтан үшін мал жима, жан үшін жей, ғибадат пен адалдық ар үшін жей. Бізше адам өмірін түзеуге, барлық адамдар тату тұруға негізгісі адал еңбек, ақ жүрек, арлы ақыл болуы керек. Дүниеде бұл үшеуі үстем болмай, адам баласына тыныш өмір сүруге мүмкіндік жоқ. Үш ақ нәрсе адамның қасиеті: ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек. Абай Құнанбайұлы. Бақыттың мәні парасаттылықта. Әркімнің өз алдына игілікті мақсат қоя білуінде. Ол мақсатпен кездейсоқ рахат үшін емес, адамның өз мінез құлқын, іс әрекетін ерікті түрде өзгертіп, ізгілікке бақыттап отыруында. Әл-Фараби. Өмірде ең бастысы адамдық парасаттылық, білім, жоғары кәсіпқойлық және өз отанына адалдық. Қасым Жомарт Тоқаев. Ал енді балалар, сендердің ойларыңды білгім келеді. Адалдық, парасаттылық туралы сендердің қандай ой пікірлерің бар? Саламатсыздар ма, ұстаз? Саламатсыздар ма, оқушылар? Мен сіздерге бүгін адалдық туралы айтқым келіп тұр. Адалдық адам бойындағы асыл қасиеттердің бірі. Адам бағасының бір өлшемі де іспетті. Адалдық деген сөз шыншылдық, айнымастық, шынбергендік деген сияқты игі қасиеттерді еске салады. Ұстаз, мен Абай Құнанбаевтың бір шумақ өлеңін айтқым келді. Адалдық өміріне керек нәрсе, ол да гүлдеп нұрланар көңіл білсе, халыққа өз пайдасын тигізе алмай, адам боп өзін-өзін меңгермесіз елдің адал ұрпағы.
Aman bolsam halkım üşün, halkım üşün, jalpım üşün. Ata babam salıp ketken, ayanbaymın salıtım üşün. Şabıtımdan şalqu üşün, jalğasadan jarqımsın. Ayamaymın asılımda, toqtalğanca bar demsin. Bizim kılaydın adam negizin. Bugün ögey iştasan sınağız der yegizin. Oylasan kulluk ne türlü adallık kemip ketirdi. Şükemdi yat tırnaydı kazımın erkesi kirdi. Baktasan sizin negizgi azamat nağız derizdi. Kün fiyat ana aspetti sarayı taza janızgı. Ерген елдин ұрпағымыз, мөлдір елген айдынымыз, жарқыраған ай күніміз, тәуелсіздік аңсап жеткен ең қастерлі байлығымыз. Ерген елдин ертеңіміз, шатты күйін шертеміз біз, туған отан, туған елдің, гүл жайнайтын мүркеніміз, атты жарық нұр таңымыз, қияшыңға шырайыңыз, азаптығын аялаған. Еркін елдің ұрпағымыз. Жарайсыңдар балалар, енді кітабымыздағы бақыт деген не түрік халық ертегісіне мән берейік. Ертеде бір боз бала болыпты. Ол өзінің кедейлігін айтып үнемі мұңаяды екен. Ой, шіркін-ай, мол байлығым болса, өмірім де жақсы болар еді. Бақытты болып қызық дәурен сүрер едім деп армандайды екен. Бір күні үйінің жанынан өтіп бара жатқан тас қалаушы шебер бозбаланың сөзін естіп қалады. Қасына барып, сен неге соншама қайғыра бересің? Сенің мол байлығың бар ғой, мұңая бермей дейді. Менің байлығым бар, дейсіз бе? Деп бозбала таң қалады. Қайда ол байлық? Қандай байлықты айтып тұрсыз өзіңіз? Сенің баға жетпес байлығың айналаңды анық көретін көздерің дейді қария. Бір көзіңді қанша ақшаға сатар едің? Немесе ақысына басқа не сұрайсың? Дейді шебер. Не айтып тұрсыз? Деп бозбала шошып кетеді. Мен көзімді ешқандай ақшаға да, басқа қымбат дүниеге де бермеймін. Жарайды, дейді тас қалаушы. Онда қолдарыңды кесіп сат. Ақысына көп алтын аласың. Жоқ, мен қолдарымды да ешқандай алтынға бермеймін, дейді бозбала безілдеп. Балам, менің ойымды енді өзіңде түсінген шығарсың, дейді тас қалаушы қария. Сен өте бай, нағыз бақытты адамсың. Қайғыра берме, көпті көрген мен сияқты қарттың сөзіне сен. Адамның ең зор байлығы денінің саулығы. Денсаулықты ешқандай ақшаға сатып ала алмайсың. Дені сау адам ең бақытты адам, деп қария бара жатқан жолымен ары қарай жүріп кетіпті. Ал енді тапсырмаларға мән берейік балалар. Боз бала тас қалаушының сөзінен не түсінді? Жарайсыңдар. Дені сау адам ең бақытты адам. Денсаулық зор байлық деп неге айтылған? Неліктен денсаулықты сатып алуға болмайтынына дәлел келтіріңдер. Балалар, осы сұрақтар мен осы тапсырмаға, тапсырманың жауаптарын мен WhatsApp желісі арқылы жіберулеріңді өтінемін. Тас қашайтын шебер мен бозбаланың мінез құлқын бағалап салыстырыңдар. Шебер және бозбала. Кесте бойынша тұжырымыңды айт. Мәтінде маған үлгі болған сөз, менің қорытынды ойым. Сонымен бақыт дегеніміз ой арманының орындалуы, қуанышты сәттің көп болуы, біздің әсем тұрағымыз, деніміздің саулығы, бейбіт өміріміз, жанияның татулығы, береке бірлігі. Бүгінгі сабақта біз бақыт деген не түрік халқының ертегісінің мазмұнымен таныстық. Кейіпкердің іс-әрекетін бағаладық. Оқиғалардың маңызды тұстарын талдап салыстырдық. Адалдық, парасаттылық туралы асыл қасиеттерді бойымызға сіңірдік деп ойлаймын. Ал енді балалар, үйге
Адалдық, парасаттылық, денсаулық туралы мақал мәтелдер жазып келіңдер. Денсаулығыңды күтуге арналған еже құрауларыңды өтінемін. Келесі кездескенше сау болыңыздар.